Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Сағыз ауылында полицейлер күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Оқиға орында жедел тергеу тобы жүр. Бұған дейін хабарлағанымыздай Атырау мен Ақтөбенің арасында бір топ адам төбелесіп артынан мылтық атылған. Бес бірдей адамға оқ тиіп 36 жастағы жігіт жараланды. Ол Сағыз ауылының ауруханасына жеткізілген. Бірақ дәрігерлер оның өмірін сақтап қала алмады. Ал үш адамның халі ауыр. Атырау облыстық полиция департаментінің мәліметінше төбелеске ауыл тұрғындарының өзара жанжалы себеп болуы мүмкін. Полиция қызметкерлері қазір оқиға орнында бірінші болып қоғамдық тәртіпті тұрақтандыру және тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жұмылдырылды. Жағдай тұрақты, тұрғындар арасында жаппай толқулар байқалмайды. Осыған қарамастан тәртіп сақшылары Сағыз ауылын тәулік бойы патрульдеп күшейтілген режимде жұмыс жалғастыруда. Оқиға орнына Атырау облысы полиция департаментінің жедел тергеу тобы жұмыс істеуде. Қазіргі таңда Қылмыстық кодекстің 99-шы бабының 2-ші бөлігі бойынша тергеу жүргізілуде. Жапония астанасы Токиода 24 жастағы жігіт пойыздағы жолаушыларға шабуыл жасады. Джокер фильміндегі кейіпкер секілді киінген ол пышақ сілтеп өрт қойып қышқыл шашқан. Рейтер хабарлауынша шабуылдан 10 адам жарақат алды. Біреуі ауыр халде жатыр. Күдікті қамауға алып, жергілікті ақпарат құралдары пойызға мінгендердің көбі Хэллоуин мерекесін тойлау үшін қала орталығына бара жатқанын айтады. Йеменнің оңтүстігіндегі Аден халықаралық әуежайы маңында болған жарылыстан 12 адам мерт болды. Бұл туралы Әл-Арабия телеарнасы хабарлады. Тағы бірнеше тұрғын жарақат алған. Кеше кешкісін әуежайға кірер жолда мина жасырылған көлік атылып кеткен еді. Бірақ бұл елде 7 жылдан бері үкімет күштері мен хуситтер арпалысып келеді. Сол себепті ашық күнде аяқ асты аспаннан снаряд жауып, болмаса әлдеқандай жарылыс болуы әбден мүмкін. Колумбия полициясы 2 тонна 279 келі кокаин тәркіледі. Есірткі елдің солтүстігіндегі туристік қалада табылған. Кокаин Нидерландтық Роттердам қаласына аттанатын контейнерге жасырылған. Жүкке жауапты адамдардың сауда құжаттары күдік тудырып, сканерлік тексеріс жүргізген сарапшылар қылмыстық топ 100 миллион доллардың тауарынан айырылуын мүмкін дейді. Колумбия үкіметі биыл жалпы 302 тонна кокаин тәркілеген. Германияда 1 миллион 700 мың адам вакцинаның үшінші дозасын алып үлгерді. Олардың арасында жасы 70-ден асқан қариялар көп. Медицина саласының қызметкерлері де аталған компонентті салдырып жатыр. Қазір Германияда вакциналау қарқыны баяулап қалған. Бұл көршілес Дания мен Испаниядан анағұрлым төмен. Елде жалпы 10 мен 14 жас аралығындағы балалар мен 19-ға дейінгі жас өспірімдер көп ауырып жатыр. Соңғы күндері біздің емханаға COVID ауруы асқынған көптеген жастар түсіп жатыр. Олардың арасында екпе алмағандар өте көп. Бірақ вакцина салдырғанына қарамастан адам коронавирус жұқтырса, бұл препараттың еш әсері жоқ дегенді білдірмейді. Вакцина алғандар COVID-тің ауыр түрімен ауырмайды. Сондықтан вакциналау қарқынын арттырған жөн. Қариялар мен созылмалы ауру бар адамдар үшінші дозаны тез салдырса игі. Қытай сыртқы істер министрлігі ақш барлау қызметінің есебіне ресми жауап берді. Бұған дейін құрама штаттар құпия құжаттарда коронавирус Уханьдағы зертханадан шығуы мүмкін дегенді айғақтайтын деректері бар ақпарат таратқан болатын. Бейжің бұл айыптауды жоққа шығарып, COVID-19-дың шығу төркінін анықтау салмақты әлі күрделі ғылыми процесс екенін алға тартты. Жалпы Қытай билігі оны білу үшін тыңшылар арқылы саясиландырмай, бүкіл әлемнің ғалымдары бірлескен зерттеу жүргізу керек деп отыр. Саяси манипуляцияны тоқтату керек. Бұл әлем ғалымдарын жұмылдырып, вирустың шығу тегін тауға қолайлы жағдай тудырады. Ақш Қытайға жала жауып шауыл жасағанда, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының сарапшыларын қабылдауда, сондай-ақ Форт Детрикте биологиялық зертхана мен іс-тәжірибе базаларын ашуды доғаруы тиіс. Ірі компаниялар үшін кіріс салығы 15%-тен кем болмауы тиіс. Үлкен 20-лық елдері осындай халықаралық келісім шартты бекітті. Бұл арқылы олар трансұлттық компаниялардың активтерін офшорларға жасырап, көлеңкелі бизнеспен айналысуына тосқауыл қоймақ. Ақш көтерген бұл бастама 2023 жылға қарай іске аса бастайды. Ресми Вашингтон аталған пакт қолға салық жеңілдіктеріне нүкте қоюы керек деп мәлімдеді.
Дамушы елдер реформалар нәтижесіне кірістің барлық түрлерінің едәуір өскенін көреді. Адамдар мөлшерлемен жоғар болған талап еталады. 15%-тің өзі жақсы болар еді. Осы тарихи реформаны жасай алсақ, жағдай жақсарар еді. Аталған жиын Римде өтіп жатыр. Ресей мен Қытайдың басшылары үлкен 20-лық саммитіне бейне байланыс арқылы қатысты. Сауд Арабиясы 3-90-да мұнай өндіруді екесеге арттырды. Шілдемен қазан айлар арасында қара алтын сатылымынан 30 миллиард 400 миллион доллар кіріс түскен. Осыған байланысты сарапшылар әлемдегі шикі мұнайдың бағасы өседі деп болжап отыр. Қазір Брент мұнайына баркалы бір баррелі 84,4 долларға, ал ақшының шикі қара алтыны 83,5 долларға саудаланады. American Airlines компаниясы 1400-ден астам рейсін кейінге шегерді. Бұған екі түрлі себеп бар. Біріншісі, күшті жел тұрған қолайсыз ауа райы, екіншісі қызметкерлердің жетіспеуі. Пандемия кезінде біраз экипаж мүшесі жұмыстан шығып кеткен, бірқатар қызметкер ұзақ мерзімге емекте балысына кеткен. Қазір 1800-ге жуық орын бос тұр. Осыған байланысты әуе компаниясы жаңа жұмыс орындарына байқау жариялаған. Басшылық 90 айының аяғына дейін 600 адамды жұмысқа алуымыз керек деп отыр. Грузияда муниципалды сайлаудың екінші кезеңінде биліктегі Грузин Армана партиясынан ұсынылған үміткерлер жеңіске жетті. Жергілікті өзін-өзі басқару органдарына сайлаудың бірінші кезеңі екінші қазанда өтіп, 20 ірі қала мен ауданда мердің орнына таласқандардың ешқайсысы тиісті дауыс жинай алмаған еді. Сондықтан екінші кезең қайта тағайындалды. Орталық сайлау комиссиясы жариялаған ресми мәлімет бойынша Тбилисиде Кахакаладзе екінші мәрте қала басшысы атанды. Ал қарсыласынан 11% дауыс артық алған. Ал Руставиде әйел адам екі әкім болды. Екінші кезең барысында жіберілген кемшіліктер бойынша 8 қылмысты іс қозғалған. 40 округ пен 1867 округты комиссия COVID талаптарын қатаң сақтай отырып, сайлауды үлкен жауапкершілікпен өткізді. Ел бойынша сайлау учаскелерінің 95%-ден астамындағы дауыс саналды. Мажоритарлы бюллетендерді санау ғана қалды. Түркістан облысының Түлкібас ауданына қарасты Сазтөбе ауылындағы емхана әбден тозған. 1950 жылдары салынған ғимарат апатты жағдайда тұр. Мамандар жөндеуге келмейтінін айтыпты. Ал ауыл ақсақалдар аудан басшылығынан жаңа емхана салып беруді сұрап, бірнеше рет өтініш айтқан. Сазтөбе ауылдық округіндегі мына шағын емхана осыдан 70 жыл бұрын пайдалануға берілген. Ауыл тұрғынын төлеп берген ақсақалдың айтуынша 30 орынға лайықталған ғимарат қазір апатты жағдайда. Әбден ескірген. Жылда жарылған жерлерін жамап жасқағанмен жағдай мәз емес. Оның үстіне ауыл халқының саны да өскен. Ауыл ақсақалдар болып, халқымыз болып, аудандық әкімшілікке шығып, хаттама жіберіп, өтініш жасадық. Міне сол биыл біздің өтінішіміз орындалып, жаңадан емхана салынып, заманға байланысты өте жақсы жағдайда емханамыз салынып атыр. Бұрынғы емханамыз өте күрделі жөндеуге де болмайды, құлауға шамал қалып тұр. Бұның жабдығының ескіргендігі, барлығы жанға батып жүргенде, мынау бізге бір алладан келген сый болды деп ойлаймын. Бұл біздің көптен күткен арманымыз еді. Ауылдағы ақсақалдар, қоғамдық кеңес бар, әкімшілік аппарат бар, түгіл бәріміз жабылып жүріп әйтеуір. Биылғы жылы сәті келіп салынып жатыр, өте қуаныштымыз. Жаңа емхананың салынып жатқаны ауыл дәрігерлерін де қуантты. Енді олар заманауи құрал жабдықтармен қамтылған еңселі ғимаратта отырып, халыққа сапалы қызмет көрсетеді. 75 орынға лайықталған дәрігерлік амбулатория алдағы 90 айында пайдалануға берілмек. Жоба құны 331 миллион теңге. Жиһазмен жаңағы теорияда мәк инвентарь дейді, эмиссиялық құралдықтармен толық қамтамасыз етіледі. Соның ішінде 33 миллион доллар қарастырылған. Аурухана емес емхана болғаннан кейін бұл жерде тек қана жалпы тәжірибе дәрігерлер отырады. Шағын мамандар бұл жерде жоқ. Бұл жерге Сазтөбе елді мекені округіне қарасты екі ауыл бар, Ынтымақ ауылы бар, Қызылту деген ауыл бар. Осы Сазтөбе дәрігерлік амбулаторына келіп қаралатын. И Сазтөбенің өзінің жергілікті тұрғындары халық саны шамамен 10 миллион болды. Сондай-ақ биыл 1 миллиард 445 миллион теңгеге аудандық орталық аурухананың 5 ғимараты толығымен күрделі жөндеуден өткізілуде. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы.
Бұл Ақтөбеде облыс орталығына кіретін екі ауданда саябақтар, ойын және спорт алаңдары пайда болды. Тұрғындардың сұранысын қамту келер жылда жалғасады. Қазір көптің ұсынысы жиналған. Арасында жол жарықтандыру мәселесін көтергендер көп. Қала аумағындағы Заречный 4 ауылында мына ойын және футбол алаңының пайда болғанына бір айдан жаңа асты. Бірақ осының өзін мұндағы тұрғындардың күткеніне біраз жыл болған. Бос жатқан жерді балаларға арнау үшін өздері жоба құрып, демеушіде іздеп кеткен еді. Алайда былтыр халықтық қатысу бюджеті бағдарламасына ұсыныс білдіруі тілектерінің орындалуына түрткі болды. Әр ауданның өзінің проекттері болды. Соған дауыс жинау керек болды. Содан біз ұттық. Біздің Заречный 4 ең көп дауыс жинады. Нәтижесінде осындай балалар алаңы салынды. На балдарға деген өте бір жақсы болды. Әйтпесе балдар жаңа көшеде ойнайды, өте қорқатын едік. Машина көп, әлі толық біте қойған жоқ. Дегенмен негізгі жаңағы құралдары салынып, балдар рақатын көріп отыр. Бұл жобаның құны 20 миллион теңгеге жуықтайды. Қаражат қала бюджетінен бөлінгенімен оның осы іске бағытталуына тұрғындардың өтініш тілегі түрткі болды. Ақтөбеліктердің сұрауы бойынша дәл осындай ойын және спорт алаңдары тек Алматы ауданы бойынша Кірпішті және Қызылжар 2 елді мекенде де пайда болған. Ал Өрлеу және Ақжар 2 ауылдарында саябақ айнала сабаттандырылып, шағын бақ жасақталды. Тұрғындардың тілегі мұнымен бітпей келер жылға да үміт артып отыр. Енді қала шетіндегі аудандарда қоғамдық көліктер емін-еркін жүретіндей жол мен көше бойында жарық шамдары және қарттар арналған алаңдарда болса деген ойлары бар. Енді үлкен адамдарға да керек. Біз пенсионерміз, бізге де керек. Бізде де малымыз келеді осындай парктерге. Заречный 4 деген үлкен елді мекен, қаншама халық тұрады. Сондай сұраныстар бізде. Келесі жылға енді мысалы біздерде 35 жоба, 36 жоба бар. Оған 228 миллион 910 мың теңге келесі жылға бөлініп тұр. Онда сметалық құнына сәйкес жетпеген жағдайда іріктеу талдау жұмыстары жүргізіліп, тағы да сараптамалық кеңесте оның бәрі қаралатын болады. Жалпы алғанда биыл халықтық қатысу бюджеті аясында қала бойынша іске асқан жобаларға 100 миллион теңгеден астам қаражат бағытталған. Келер жылы оның көлемін 3 есеге дейін көбейту көзделіп отыр. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Соңғы 30 жылда Қызылорда облысында 160 миллиард теңгенің құрылыс материалдары өндірілді. Оның басым бөлігін кірпіш пен темір бетон бұйымдары құрайды. Гидравликалық әк пен цемент өндірісі де кең өріс алған. Өңірде бой көтерген нысандарға жергілікті құрылыс материалдарын пайдалану үлесі де артқан. Батыс Еуропа, Батыс Қытай автомагистраль бойында орналасқан өткелдер мен жол айрықтарына қазалық жұмысшылар құйған темірбетон бұйымдары пайдаланылды. Одан бөлек Сырдарияның қос жағалауын жалғаған Әлсейіт көпіріне де жергілікті конструкциялық бөлшектер қолданылған. 1978 жылы іске қосылған қазалы темірбетон зауытының өнімдері кезінде Кеңес одағының түкпір-түкпіріне жөнелтілген еді. Тоқырау жылдары тоқтап қалған өндіріс ошағы 2005 жылдан бері қайта жанданды. Республиканың барлық аймағына 100 түрлі өнім жөнелтетін алып комбинат биыл 9 айда 1 миллиард теңге пайда тапқан. Бұған дейін Түркменстанда жүргізілген теміржол желісіне қажетті материал жеткізген қазалық зауыт экспортқа сай бұйым түрлерін көбейтуді жоспарлап отыр. 12 метрлік, 16 метрлік высоковольтный столбы шығарғымыз келеді. Соған осы тапсырыстар беріп, апалықсын, оборудованиесіне заказ бергенбіз. Лаборатория бар, барлық күнделікті мысалы кубиктерін аламыз, ол кептіріледі. Мысалы балқының тросын кесу үшін ол 90% прочность алып барып кесіледі. Бәрі сертификаты бар, барлық изделияның. Қазіргі талап күшті. Дайын темірбетон бұйымдарын цехтан шығарып, вагондарға тиеп жіберу кран жүргізушісі Света Кереева-ның міндеті. Жүк көтергіш машинаны 20 жасында тізгіндеген құрыш қолды әйел 40 жылдан бері қызметін мүлтіксіз атқарып келеді. Алып, ауыр құрастырма бөлшектерін көтеретін нәзік жанды ең алдымен техникалық қауіпсіздікке мән беру керектігін айтады. Жауапкершілік жұмыс қой енді бұл. Оңай сияқты көзге қараған кезде, бірақ адам қолып басып кетсе, әйтеуір балдарға қарайсың азында. Бір жері аман сау әйтеуір шықса екен деп неғыласың ғой. Жауапкершілік жұмыс қой қиын енді, қиын енді. Көзіміз үйреніп кеткесін енді. Контонна арматура тасимыз, машинадан түсіреміз, балка көтереміз, ұзын балка 18 метр. Тиеміз, бетон шығарамыз. Бу қазаннан бетон шығарамыз. Свежий бетонды құямыз, сосын оны кептіріп қайтадан шығарамыз, соның арқасында айтуынан шығып отырмын. Аймақтағы құрылыс индустриясы саласын дамыту бағытында өңірде керамзит, арматура, екі асфальт бетон зауыттары ашылып, құрғақ қоспа өндіретін цех кеңейтілмек.
қаржысы талан-таражға түсіп, жүзеге асуы жылдарға созылған әрі стратегиялық жоба шыны зауыты тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай пайдалануға беріледі деп күтіліп отыр. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Сарытөбе ауылында тұратын Жомарт Мәлік төрт түліктің сүйегінен ұлттық нақыштағы түрлі бұйымдар жасайды. Қарағанды облысының Бұқар Жырау ауданында тұратын азаматтың қолынан шыққан дүниелерге қызығып, арнайы келіп, сатып алатындар бар. Өйткені қазір қол өнердің бұл түрімен айналысатындар некен саяқ. Ауылда жатқан шебермен әріптесім Ардақ Асылханұлы жүздесіп қайтты. Таңбалы тас дейді ғой, петроглиф. Осы өзіміздің елімізде тасқа салынған суреттерді осы сүйекке бейнелеген. Жомарт Мәлікке бұл өнер әкесінен дарытты. Алғашында ағаш пен темірден түйін түйсе, кейін мал сүйегін кәдеге жарата бастаған. Ұлттық нақыштағы күрделі туындыларды жасау үшін айлап еңбектенеді екен. Әуелі төрт түліктің қаңқасын сірке суына қайнатып, әбден кепкен соң қажет дүниесін қашап шығарады. Ерекшелігі сүйекті ешқандай түске боямай, табиғи қалпын сақтайды. Ет жебен сүйек қалады ғой. Сол сүйектерді алып кеп, мен тағы да бір рет мәрте қайнатам. Кішкене сода қосып, не қосып, майын кетіріп, бір жағынан жаңағы кішкене жұмсарат. Көбінесе жауырын сүйектерін оямын. Неше түрлі өзіміздің ұлттық нақышта суреттер бейнелеймін сүйекке. Қолөнердің ұмыт болып бара жатқан көне түрін насихаттап жүрген Жомарт Мәлік апта сайын өзі құрған қазақтану орталығында тегін шеберлік сабағын өткізеді. Сондай-ақ ауыл мектебінде дәріс береді. Осы күнге дейін талай шәкірт тәрбиелеген, арасында кәсіби тұрғыда айналысып жүргендер де бар. Жомарт мұғалімнің істеген бұйымдарына, қобыздарына, киіз үйлеріне мен қазаға осын жас шебер үйірмесіне келдім. Осында сүйектерден, ағаштардан заттар жасауға болады, және мүйізден балық, мүсін, сондайлар жасауға болады. Айта кету керек, шебер сүйектің бөлек былғары мен ағаштан да көздің жауын алатын көркем дүниелер жасайды. Төрттіліктің сүйегі ғана емес, мүйізі, тұяғы, тіпті тістері де іске жарам дейді. Олардан түрлі музыкалық аспаптар, ыдыс, шақша секілді тұрмысқа қажетті заттарды жасауға болады екен. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақанбаев, Аслан Демесбаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Кезінде қайнаған тіршілікке араласып, адамға көмекші болған түрлі техниканың заманы өтіп барады. Бірақ сол ескінің көзін сақтап жүргендер де бар арамызда. Ретро көліктерді бабында ұстап, бүгінгі жеткізген шеберлер автошеру өткізді. Елордалық ретро көліктер сапарға шықты. Бұл темір тұлпарлардың алды, бұл өлкеге сонау тың игеру жылдары жеткізілген. Қазірде сыны кетіп тұрған жоқ. Жүргізушілер қаланы айнала 90 шақырымды жүріп өтті. Барлығы 14 көлік. Қазір біз техникаға және осы жолдар салған адамдарға құрмет білдіргіміз келеді. Біз мұндай автошерулерге әркез қатысып тұрамыз. Бұл ұзақ жылғы қалыптасқан дәстүр. Тың игеру науқаны социализм тұсындағы ірі құрылыс іспетті. 1956 жылы Ақмола облысы 238 миллионнан астам пұт астық жинаған. Оның 180 мыңнан астамы мемлекетті қабылдау пункттеріне жеткізілді. 1958 жылғы көрсеткіштер одан да артық болды. Сол кезде облыстың колхоздары мен совхоздары мемлекетке 221 миллион 100 мың пұт бидай жинап берді. Міне осы астықты ГАЗ 51, ЗИЛ 164 жүк көліктері тасымалдады. Бұл негізінен түрлі модификациядағы ГАЗ 51, ГАЗ 21 Волга, ГАЗ 69 көліктері және ЗИЛ 164. Егер байқасаңыз, олар тіркеушімен бірге жүреді. Сондай-ақ жанармай тасымалдайтын көлік бар. Ретро көліктерді қалпына келтіруде ең қиыны қажет сайман табу. Өйткені барлығында қазір түпнұсқа бөлшектер тұр. Сондықтан шеберлер мүмкіндік болса, көне көліктерді өзгертпей, бастапқы қалпында сақтауға тырысады. Ғазизам Хамиджанова, Марк Брюшко, Наурыз Базаров, Хабар 24. Еліміздің бірқатар өңірінде ауа райы құбылып, күн суытады. 1 қараша күні 5 облыста ауа райы қолайсыз болуы мүмкін. Елордаға таңертең қалың тұман түседі. Синоптиктердің болжамынша солтүстік Қазақстан облысының басым бөлігінде жаңбыр аралас қар жауып, бұрқасын соғады. Көктайғақ болуы ықтимал. Шығыс Қазақстанда да тұман түсіп, көктайғақ пен қатты жел болуы мүмкін. Павлодар өңірінің батысында түнде тұман түсіп, қатты жел тұрады. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.